Армыстар, қадірлі достар, бүгін 19 қаңтар, мен Жыланбаев Марат Төлегеновтің мүддесін қорғаушы Досқараев Мейіржан. Бүгін көптен күткен апелляциялық сатыдағы Астана қаласының соты болып өтті жағына. Ол сотта үш судья қарады апелляциялық сатыдағы. Ерғалиева, Есімова, Алипанова деген судьялар қарап Жыланбаевқа қатысты 29 қарашада шыққан ауданаралық Астана қаласының сотының үкімін сол бойдан өзгеріссіз қалдырды. Енді оған айтатын ештеме жоқ. Айтатыны тек қана біз оны жай қоймаймыз, жоғарғы сотқа, кассациялық сатыдағы сотқа арызданып, оны өзгертуді және Жыланбаев Маратты ақтап шығаруды сұрауға арыз дайындаймыз. Рахмет, достар.